Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздермен 6 сыныптың 4-ші тоқсандағы номері 1-ші БЖБ-сын талдайтын боламыз. Бұл бізде 2-ші нұсқа. Видеоны бастамас бұрын, құрметті көрермендер, сіздерден арнаға жазылып, лайк басып кетулеріңізді сұранам. Бұл арнаның дамуы үшін өте маңызды. Енді бірінші есепті шығарайық. 9, 14, 5, 16, 11, 13 қатары берілген. Төмендегі ақпараттарды пайдаланып, қатардағы жетіспейтін натурал санды табыңыз дейді. Енді бізде есепте 3 шарт бар. Мысалы, соның А пунктінде бізде арифметикалық ортасы 11-ге тең деп тұр. Енді арифметикалық ортасын табу үшін, енді мына жерде белгісіз сан бар екен, соны жазып қоя салайық, x деп. Арифметикалық ортасын табу үшін осы 7 санды қосып 7-ге бөлеміз. 9 қосылған 14 қосылған 5 қосылған x қосылған 16 қосылған 11 қосу 13 бөлеміз 7-ге. Сол кезде нешеге? 11-ге тең болады дейді. Енді барлығын қосайық. Мысалы, 9-ға 11 қосамыз 20 болады. 14-ке 16-ны қосса 30. Демек, мына екеуі 20 болып тұр, мына екеуі 30 болып тұр, 50. 50-ге енді мына екеуін қосатын болса, ол бізде қанша? 18. 30-ға қосамыз 20-ны 50, 50-ге қосамыз 18-ді, ол бізде қанша болады екен? 68 болады екен. Сол кезде 68 қосылған x тең 7-ні 11-ге көбейтеміз. Мына 7-ні 11-ге барып көбейтеміз. Пропорцияны әдісі бойынша 77 шығады. Енді x-ті табатын болсақ, 77-ден 68-ді азайтайық. X тең қанша шығады сол кезде? 9 шығады екен. Енді b-сын қараймыз. b-дағы шарт бізде не дейді? Өзгеріс ауқымын тап дейді. Өзгеріс ауқымы үлкен саннан, енді осы белгісіз x-тан ең кіші санды азайтуымыз керек. Тізбектегі ең кіші сан ол бізде 5. Сол кезде қанша болу керек дейді? 23 дейді. Енді x-ті табар болсақ, 23-ге 5-ті қосамыз, ол бізде қанша? 28 болады екен. Енді С пунктінде осы қатардың модасын 5-ке тең дейді. Мысалы, 5-ке тең болу үшін бізде x-тің орнында қандай сан болу керек? X-тің орнында 5 деген сан болу керек. Бірінші есеп аяқталды. Екінші есепке барайық. Екінші есепте сырымның сары және жасыл жейделері, көк және қара шалбары, сұр, қоңыр және ақ туфлилері бар. Сырымның барлық жейделерін, шалбарларын және туфлилерін ауыстырып кигенде неше түрлі болып киіне алады. Жауабыңызды нұсқалар ағашын құрып көрсетіңіз дейді. Енді мысалы, жейде деген көйлек, одан қанша бар екен? 2 бар екен. Көбейтілген шалбардан 2 бар екен, туфлиден 3 бар екен. Көбейте саласыздар, 12 шығады барлық жағдай. Енді оны нұсқалар ағашын көрсетіңіз дегеніміз, былайына сызып көрсетесіздер. Мысалы, сары жейдемен көк шалбарын киеді, көк шалбармен сұр туфлиін киеді. Сосын сары жейдесімен қайтадан көк шалбарын, қоңыр туфлиін кие алады. Сосын сары жейдесімен көк шалбар, ақ туфлиін кие алады. Енді осы сары жейдемен қара шалбар, сұр туфлиін кие алады. Қара шалбар, қоңыр туфлиін кие алады. Содан кейін қара шалбар және де ақ туфлиін кие алады. Міне бұл жерде 6 жағдай шықты оқушылар. Енді тура мынау жасыл жейдесімен тура сондай 6 жағдай шығады қазір. Енді сіздер карандашпен осыны сызып көрсетулеріңіз керек мұғалімдеріңізге. Былай біреу болады. Міне екіншісі болады. Сосын үшіншісі болады. Одан кейін қоңырша қара шалбармен сұр туфли былай болады және де түзуінен осылай болады екен. Енді байқап қарасаңыздар, сол кезде 6 қосылған 6 бізде 12 шығады екен. Мысалы, жейде сарымен 6 түрлі кие алады, шалбар туфлимен жасыл жейдесімен 6. Сол кезде 12 деген жауап шығады.
Мына суретті міндетті түрде сызып көрсетсеңіздер, ол сіздердің толық 3 балл алуыңызға әсер етеді. Енді екінші есеп бітті. Құрметті көрермендер, сіздерден тағы да өтініп сұрайым. Арнаға жазылып лайк басуды ұмытпайық. Менің осы 1000 подписчикте жетсем деген мақсатыма жетуге өздеріңіз тамшыдай болса үлестеріңізді қосып жіберсеңіздер. Енді үшінші есебіміз формуласы. Бұл орташа жылдамдықтың формуласы. Ол бізде S1 бөлу. S1 емес, мысалы. Так. V-ны табу үшін біз не істейтін едік? V-ны табу үшін біз S-ті T-ға бөлеміз, дұрыс па? Тура солай. Орташа жылдамдықты табу үшін. Енді есептің шартын бірінші формуласын жазып қоя салайын. S2 қосылған T2 қосылған S3 қосылған T3. Осы формула бойынша шығарсақ, есептің жауабын шығарамыз. Пойыз жылдамдығы 150 км дейді, 50 км/сағат жылдамдықпен. Бізде нелер бар? Бізде ара қашықтық, мысалы S1 150 км деп тұр. Қосылған екіншісі 240 км деп тұр. Одан кейін үшіншісі 210 км деп тұр. Және де жәнінде беріліп тұрғандар мыналар. 50 км, 60 км, 70 км бөлінген сағат деген олар жылдамдықтары. Енді бізге жылдамдық емес, уақыт керек қой бізге. T1-ді табатын болсақ, S1-ді V1-ге бөлесіздер. Сол кезде 150-ді 50-ге бөлеміз. Қанша? 3 шығады дейсіздер. T2-сі 240-ті бөлеміз қаншаға? 60-ға 4 шығады дейсіздер. T3. Сол кезде 210-ды бөлеміз 70-ге. Қанша? 3 шығады дейсіздер. Сол кезде T1-іміз бізде 3, T2-міз 4, T3-міз 3 шығады деген сөз. Қосатын болса, оларды 10 шығады. Енді үстін қосып жіберейік. 150-ге 240-ті қосатын болсақ, ол бізде қанша болады екен? 390 болады екен. Дұрыс қой, 390. Оған 210-ды қосатын болсақ, 600 шығады екен. Демек енді 600 км-ді 10 сағатқа бөліп тастайсыздар. Мынау былай қысқартылады. Сол кезде 60 км бөлінген сағат. Демек жолдағы жүрген жылдамдығы қанша? Орташа жылдамдығы 60 км/сағат екен. Міне есептің жауабы. Құрметті оқушылар, біздің бүгінгі БЖВ-мыз аяқталды. БЖВ-дан 5 деген баға алыңыздар. Және де арнаға жазылайық. Қайталап айтам, арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпайық. Және де осы видеода сыныптастарыңызға керек шығар. Сол сыныптастарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.